Сәлем достар, Nasıl Kovalt арнасына қош келдіңіздер. Бүгін бізде Кедей отбасының екінші бөлімі болатын болады. Ардыма тіркеліп, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчикті басып, біз сериалымызды бастайық. Сіздерге ұнап жатыр деген ойдамын. Біз сериалымызды бастайық. Қызым, енді жатайық, уже түн болып кетті. Көп әңгімелесіп кеттік. Иә, анашым, дұрыс айтасыз. Анашым, сізге бір нәрсе айтсам бола ма? Иә, қызым, айта бер. Осы сіз қандай жұмысқа кірдіңіз? Ай, қызым, мен сол үйден жуушы болып кірдім ғой, әйтеуір мектепке ма? А, жоқ, мектепке емес. Емханаға, кішігірім емхана ғой. А, жарайды, мен уже ұйқым келе бастады. Одан да жатайықшы, өтініш. Иә, жатайық құрсын да. Төсек, мына төсектер сала берші. Жарайды, мынау сіздің осы жерге жатасыз осы. Ал мен мына жерге жата берейін. Болды, анашым, мен қара сіздер сөндіріңізші. Ал, мен жаттым, анашым, мені мазалама. Жақсы, қызым, қайырлы түн. Тек қана жақсы түстер көр. Мен жаттым. Таң атқан соң. Так, жақсы. Таң атқапты. Мен кетейін. Так, мына төсегімді қызым жинай салады. Мен кеттім. О, қайырлы таң маған. Мә, анам уже жұмысқа кетіп қалған ба? Жарайды, мен онда жинай салайын мына төсектерді. Оф, не істеймін енді? Жарайды, жатамын, ұмытып қалған жоқ па? Мынаны киіп отыра берейінші. Мә, осыншама маған күшті ақша берді. Түф, қызымды қуантпасам енді. Қызым, қызым. Ау, анашым, не болды? Бір нәрсе болды ма? Ой, қызым, сен ауырып қалғансың ба? Туй, бір айтты ғой саған кеше ғана. Жылай киініп жат деп. Ой, анашым, ештеңе етпейді. Ей, бұл нәрсе не? А, бұл ма? Бұл біздің ақшамыз. Мен еңбектеніп, жұмыс істеп, табыс тапқанмын ғой міне. Ва, осындай да ақша таптық дейсіз ба? Мә, анаша, күшті болды ғой. Бұл ақшаға не істейміз? Бұл ақшаға біз үй сатып аламыз, қызым. Мен бағана бір үй көрген болатынмын. Сол үй ұнап қалды, сол үйді сатып алдым. Шын ба? Иә, қызым, содан қалған ақшаға мен саған телефон, сосын киімдер, продукты дегендер аламыз ғой. Жақсы, жарайды. Қашан көшеміз? Кешке қарай көшеміз. Ой, жарайды, жақсы болды. Жақсы. Иә, қызым. Бір қуанғаны бір жылағым келіп тұр ше менің. Менің де. Кеш батқан соң. Қызым, жарайды, жүр, ана үйге барайық. Уже ма, жарайды, кеттік. Жүре ғой, қызым. Аха. О, келдіңіздер ма? Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз бе? Так, бірінші үйді көріп алайық, содан кейін келісім шартқа отырамыз. Жақсы, қызым, жүр. Аха. Жүріңіздер. Так, аха. Кіріңіздер. Так, міне көріп тұрғандарыңыздай, бұл бізде кухнясы. Міне екі адамның орындығы бар. Енді міне холодильник осында, енді білесіздер ғой. Так, сетте қояйық. Тамақты өздеріңіз сатып аларсыздар, иә? Е, өзіміз сатып аламыз ғой. Жақсы, жүріңіздер. Ал бұл комната не? А, бұл комната пустой, яғни ештеңе салмадық. Ванна жоқ енді бұл үйде. А, түсінікті. Жақсы. Так, жүріңіздер. Аха, қазір жүреміз. Так, ой, ана. Короче, бұл жер бізде андай не, қонақ бөлме. Күшті екен, маған ұнап жатыр. Телевизор істей ме? Әрине істейді, автоматически ғой. Мә, жақсы болды ғой, сөйтіп алсақ. Иә, енді келесі бөлме. Анашым, жүр. Иә, қызым, жүріп бара жатырмын. Міне, бұл жер бізде сіздердің комнаталарыңыз, яғни бөлмелеріңіз. Барлығы бізге ұнады. Ұнағанына қуаныштымын. Аласыздар ма үйді? Иә, әрине аламыз. Так, бағасы 40 мың. 40 мың? Мен есептеп берейін. Мынау 10 мың, 20 мың, 30 мың, 40 мың. Так, мына 40 мың. Міне, есептеп бердім. Рахмет, жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Мә, анашым, сразу алдық па бұл үйді? Иә, қызым, сразу алдық. Мәссаған. Мен сізді сразу алады екен деп ойламадым. Негізі бізге болады екен мына үй. Рахмет сізге, анашым. Қасы жоқ. Енді осы қалған ақшаға мен саған телефон, және де өзіме де телефон, сосын киімдер сатып аламыз. Шын ба? Әрине шын. Жүр, бірінші продукт алайық. Жүре ғой. Кеттік. Супермаркетке барып продукт алып келейік. Сіз бара беріңізші өзіңіз. Мен үйде боламын. Телевизор көріп, қанып отырамын. Жақсы, қызым, жарайды, онда мен кеттім. Жарай ма? Есікті құлыптап ал, ешкім кіріп кетіп жүрмесін. Уайымдамаңыз, анашым. Жақсы. Уф, шаршап келдім ғой. Қызым. Мә, анашым келген сияқты, барайын. Ау, анашым, міне мен келдім, мына жарты ақшаға алдым. Ой, ауыр, ауыр ғой, неге? Мен алып кетпедіңіз, той. Жақсы, то не, маған шоколад алыңыз, маған керек емес еді шоколад. Ой, қызым, аламын саған әрдайым. Қуанып қалсын деп ала салғанмын ғой. Мынаның өзі қанша теңгеге шықты? Ой, қызым, қалада қымбат екен. Қанша теңге енді айтсаңызшы? Ой, бағасы 2600 теңгеге шықты. Ой, ойбай, апа, не деген қымбат. Той, бір ауылда тұра беру керек еді бар, ой. Той, бір анашым. Ой, қызым, маған ештеме етпейді. Әйтеуір, так, жарайды, қызым, мә, мына шоколадны же де, ана телевизор көріп отыра бер. Мен кешкі ас жасайын, сенің қарның ашып қалған шығар, иә. Әрине ашты. Жақсы, онда мен кеттім. Телевизор көріп отыра берем. Жақсы, онда, қызым. Мына ақшаны барып тығып тасташы басқа шкафқа ма, жарай ма? Жарайды, анашым, онда мен кеттім. Тығып келейін. Так. Міне осы жерге тыға салайын. Мына бір маска да алынбай қойды ғой. Так, енді телевизор қосып көрейін. О, жаңалық болып жатыр. Вау, қандай әдемі шоколад. Клубника ғой еще. Мә, аппетитті ашып барады. Так, жеп алайын. Вау, қандай тәтті. Ал достар, осымен бізде кейде отбасының екінші бөлімі аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Арма тіркеліп, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчикті басып кетуді ұмытпаңыздар. Және достар, біз сериямызды аяқтайық. Достар, сау болыңыздар. Үшінші бөлімін күтіңіздер.